России, Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-інің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлік пультта Аида Гасанова. Дагыстан Республикасының білімлендіру әлімі министерствосының баспас службасы білдіреті анкепте 2023 елдің 18 январынан алып 31 январыне дейін Дагыстан Республикасының ел оқытушысы деген конкурсының бірінші очный кезегі өткірілді. Ол 5 майданда болған. Айтпаға, Онцукул, Дербент, Каякент районларында, Махашқала, қыздар қалаларында. Онда өткен ел сайлам кезегінің еңушілері сауғалы орынларға тиісі болғанлар ортақласу еткенлер. Әрбір күптен 3 конкурсант, бірінші очный кезегінде көп балалар алғанлар конкурс лауреатлары болдылар. Олар екінші очный кезегінде ортақшылық етейеклер. Айтып озайық. Базлас әр ел сайын яратушылық жосығында құлық ететаған педагогларды табу қошылау үшін өткөріліп келеді. Онан басқалай болып, перспективалы білімлендіру жолларын практикаларын кең яйу үшін ұғыланады деп, Дагыстан Республикасының білімлендіру әлімі министерствосы ашқыландыруын етіп алған. Біздің Дагыстан Республикасы ерінде бірінші кере промышленный ұйысықта каумышлерді өстірмен кәрілеу болмаға керек. Айтпаға, Бабайорт районындағы сектор осында 250 туар малға болған икон фермады құру ісі әлігі заманға соңына келіп тұры. Дагыстанның ауыл хозяйстволық сауда министерствосынан білдіре таған кепте, сосы хозяйстводы яңыларда министрдің бірінші орын басары Шарип Шарипов пен Дагыстан Республикасының фансының бас әлімі құлықшысы Магомед Баратов қарап шыққанлар. Осы секторының етекшісі Ахмет Гасаналиев проекті яшуға шығарудың барысыман келген қонақларды юкепті таныстыру еткен. Бұй олдас, міне 20 елдан бері каумыш өстірумен сосы хозяйствода кәрілеу етіп келеатыр. Гасаналиев айта таған кепті, әлігі заманда хозяйствода Кавказ тұқымылы болған 245 каумыш бар. Оның сүтін асландыру үшін алатлар сатып алмаға да планы жоқты ол. Неге десе, сүт продуктын болдыру керек. Оның айтуы бойынша каумыш сүтінен пысақ ету бек пайдалы. Адамдар сол пысақты сүйіп те аладылар. Буйнас қаласында кішке қалалар тарихтық ауылдар деп аталған Саулай Россиялық конкурсының рамкасында грант есабына реставрация етілген қала бау ашылған, оға шайыр Расул Гамзатовтың аты берілген екен. Федералық грант рамкасында паркты оңайлы етуге 100 миллион монет ақшасы шығарылған. Айтып озайық, сосы әлемет паркы 19-шы юзилық паркы болады. Қала яшаушыларына сосы культура тілшайу паркы бәр яғынан да ярайды. Қалаға келген қонақлар да сосы паркқа сүйіп келеділер, егі кепте танысу етеділер. Біз соңғы хабарларды бердік.